Муравейник тортын пісіреміз. Сары майды микроволновкада ерітіп, үстіне қант саламыз. Қаймақ саламыз. Массаны жақсылап араластырамыз. 2-3 бөлікке бөліп ұн салып, қамыр илейміз. Қамырымызды 45 минутқа морозилькке салып қатырамыз. Қамырды үккіштің көмегімен үгітіп 180 градуста 20 минут қызарғанша пісіріп аламыз. Піскен қамырымыз суы керек, ол аралықта біз кремімізді жасаймыз. Бөлме температурасында жұмсақ сары майды бірінші миксермен шайқап аламыз. Үстіне 2-3 ас қасық вареный сгущенка салып, оны да жақсылап бірге араластырамыз. Суыған қамырымызды ұсақтап үгітіп, жеңіл үгітіледі. Кремімізді салып, жақсылап араластырамыз. Біздің муравейнигіміз дайын. Тарелкаға салып, үстіне мак сеуіп әсемдейміз. Біздің муравейнигіміз дайын. Ас болсын.